Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін көретіндеріңіз. Бүгін Қарағандыда мемлекеттік қызмет істері жөніндегі министрлік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі ұлттық бюро мен партия өкілдерінің қатысуымен республикалық семинар-кеңес өтті. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев орталықтан оңтүстікке қатынайтын көлік дәлізінің құрылысымен танысып қайтты. Жас аяқ допшыларымыз республикалық жарыстан жүлдемен оралды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қазіргі жағдайда елімізде жемқорлықтан асқан қауіп жоқ. Бұл туралы бүгін Қарағандыда өткен республикалық семинар кеңесте айтылды. Өңірлердегі партиялық бақылауды ұйымдастыру жайы және жетілдіру әдістері туралы жиын барысында кеңес жұмысында өңірлердегі жемқорлыққа қарсы іс-қимылды ұйымдастыруға кері ықпалын тигізетін бірқатар мәселелердің бар екендігі атап өтілді. Республикалық семинар мемлекеттік қызмет істері жөніндегі министрлік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі ұлттық бюро мен партия өкілдерінің қатысуымен өтті. Нұр Отан партиясының 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасының маңызы зор. Бағдарлама жемқорлыққа қарсы мәдениет пен қоғамдық төзбеушілікті қалыптастыруға емес, сондай-ақ азаматтық қоғам институттарының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға қатысу мүмкіндігін заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге бағытталған. Жастар ұйымдары және тағы басқалары атсалысып отыр. Бұл мәселе бұрындары облыстық деңгейдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет жөніндегі кеңестерде қаралған жоқ. Біз ұсыныс беріп барлық аймақтарға хат жолдап осы мәселені жіті бақылауға алу туралы тапсырма бердік. Бұл ретте республикалық қаражаттың тиімді жұмсалуына ғана емес, сонымен қатар бағдарлама аясында салынып жатқан құрылыс нысандарының сапасына да партиялық бақылау жүргізу мақсатында барлық деңгейдегі депутаттық фракциялармен Сондай-ақ жиында сөз алған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі республикалық қоғамдық кеңес төрағасының бірінші орынбасары Оралбай Әбдікәрімовтің айтуынша жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасының орындалуының нәтижесінде зерттелген өңірлердегі тұтастай алғанда елдегі болып жатқан барлық қоғамдық үдерістерге тиесілі партиялық ықпалдың болмауы әсер етуде. Республикамыздағы партиялық ұйымдарға жемқорлыққа төзбеушілік ахуалды қалыптастыруда және оның көрінісімен емес салдарымен күресуге жүйелілік ұстанымдылық жетіспейді деп атап Жемқорлық мемлекеттің тамырына балта шабатын қару. Бұл іспен құқық қорғау мемлекеттік органдарға айналса, оны өмір бойы жеңілмейді. Оған көпшілік өз ықтиярымен қолдау білдіріп, тиісті органдарға көмек көрсетсе ғана іс алға басады. Егер халық бірікпесе, қанша жерден қабылданған заңнамалардың келер пайда аз болмақ. Енді көп сөзді қойып, нақты іске кірісуіміз қажет. Жиында облыс әкімі партия филиалының төрағасы Нұрмұхамбет Әбдібеков елбасы тапсырмасы бойынша Нұр Отан партиясының жемқорлыққа қарсы жүйелі түрде жұмыс жүргізіп келе жатқанын атап өтті. Партияның бағдарламалық құжатында сыбайлас жемқорлықтың жолын кесудің және қоғамдағы оның көрінісіне ымырасыздық ахуалын қалыптастырудың жүйелі жағдайын жасау басты басымдықтардың бірі ретінде көрсетілген. Аймақ басшысы жемқорлық пен қоғам болып күресу қажеттілігін алға тартты. Бұл жұмысқа барлық деңгейдегі жергілікті мәслихаттардың депутаттары да белсене қатысып жүргендерін атап айтқым келеді. Біз жемқорлыққа осылай барынша қоғам өкілдері бірлесе күрескенде ғана оны жеңе аламыз. Осылайша екі күнге созылатын семинар кеңесте сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасы шеңберінде жемқорлықсыз ел, гүлденген ел партиялық жобаның іске асырылуы бойынша партияның бақылау комиссиясы жұмысының тиімділігі қамтамасыз ететін ұсыныстар пысықталатын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде құрылысшылар орталықтан оңтүстікке қатынайтын көлік дәлізін жөндеп жатыр. Биылғы жылы Астана, Қарағанды, Балқаш, Алматы аралығындағы күре жолдарда кешенді құрылыстар жүргізілмек. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев ел мен елді жалғастыратын маңызды жолда жасалып жатқан жұмыстарды көріп, компания басшыларына ауқымды істің сапалы атқарылуын тапсырды. Орталық оңтүстік дәлізі нұрлы жол бағдарламасы аясында салынуда. Осынау күре жол өзге елдерге Қазақстан арқылы қатынауға мүмкіндік береді. Жолаушыны баратын жеріне жеткізетін халықаралық дәліз транзитті жүк тасымалын арттырып, еліміздің экономикасының өркендеуіне елеулі үлес қоспақ.
Аймағымызда Анар Теміртау бағытында 90 шақырым жол қайта қалпына келтірілуде. Асылбек Дүйсебай осынау құрылыстың Баймырза Теміртау аумағын барып көрді. Күре жолдың беткі қабатына мастикалық қиыршық тас төселген бетонды асфальт салынуды. Қазақавтожол ұлттық компаниясының облыстық филиал директоры барлық жұмыстың бағдарлама аясында атқарылып жатқанын айтып берді. Ауа райының құбылмалы болып тұрғанына қарамастан күні-түні жұмыс істеп жатырмыз. Бүгінде бетонды асфальт салу жұмыстары бойынша 74% жұмыс аяқталды. Астана Теміртау жолында жүргізіліп жатқан жұмыстар қараша айына дейін аяқталуы тиіс. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жол жөндеушілерге барлық істердің сапалы жасалуын тапсырды. Жаңабек Нарып, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда әрі қарадан басқа мал басы азайып кеткен. Ойсыл қара тұқымы 14,7%-ға дейін күрт кеміген. Ал шошқа мен қой басы 8%-ға азайған. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен жиында айтылды. Сондай ақ кенді өңірде соңғы 6 ай ішінде 450 нысанның құрылысы аяқталып, пайдалануға берілген. Алайда олардың арасында бірде бір мәдени ошақ жоқ. Бүгін облыстық статистика департаментінің қызметкерлері арнайы жиында осындай мәлімдеме жасады. Қарағанды облысы өндірістік өнім көлемі жағынан республика бойынша үшінші орынға шыққан. Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығындағы өнім көлемі 3,1%-ды құрап, 867,5 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Бұл өнеркәсіп өндірісінің республикалық көлемдегі 10%-ын құрайды. Өндірістік өнімнің негізгі көлемі 79%-ды құрайды, ал қайта өңдеу өнеркәсібі бойынша біздің облысымыз республикалық көрсеткіште бірінші орынға көтерілген. Оның ең көп үлесі металлургиялық өнеркәсіп саласында болып отыр. Сондай ақ жиында ірі қара мал басы санының артып, қалған түліктердің саны кемігені айтылды. Ірі қара санын көбейту арқылы ауыл шаруашылығының жалпы өнімі 3%-ға артқан. Өткен жылмен салыстырғанда зеңгі баба тұқымы 1,5 есеге көбейген, алайда ұсақ мал басы мен ойсыл қара тұқымы күрт кеміп кеткен. Статистика мамандары тек сандарды ғана сөйлеткендіктен мал санының неден кемігендігін айтып бере алмады. Облыста қой басы мен түйе азайған. Ұсақ мал басы 4%-ға, ал түйе 14,6%-ға дейін кеміген. Қазір облыста бар болғаны 1 миллионнан астам ұсақ мал мен 1594 түйе ғана бар. Сондай ақ шошқа өсімі де 8%-ға азайған. Оның саны 85 мыңнан аспай отыр. Орталық коммуникациялар қызметінде аймақтың басқа да әлеуметтік көрсеткіштері сөз болды. Жалпы алғанда қаржылай негізгі капитал көлемі, тұтынушылар индексі бағасы, туу мен өлім жетім дерегі де келтірілді. Ағымдағы жылдың қаңтар мен сәуір айлары арасында 8 мыңға жуық сәби дүние есігін ашқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 56%-ға артық. Басқа жағдайлар бойынша да дәл осындай анықтама келтірген статистика департаментінің мамандары жиын барысында тілшілердің қойған сауалдарына жауап берді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Қарағандыда 43 мекемені жекешелендіру жоспарланған. Шара 2020 жылға дейін аяқталуы тиіс. Оның ішінде 16 редакция мен Жезқазған қаласындағы Дидар телеарнасы да бар. Биылғы жылы 14 ұйым жеке меншіктің қолына өтпек. Қарағанды көркем жарнама агенттігі және Жезқазған қалалық Жез тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері конкурстық жүйемен сатылып кетті. Келесі жылы облыстағы мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдары да аукционға түспек. Әзірге Дидар телеарнасынан басқа басылымдарға сатып алуға ұсыныс түспеген. Қай мекеменің қашан, қалай сатылатынын мемлекеттік комиссия белгілейді. Тиісті мекемелерге қай жылы жеке секторға берілетіні ескертілген. Оларға алғашқы 5 жылда қалыптасқанша мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Онда сатып алам деген өзінің коллективі аламыз деп отыр. Ондай ұсыныстар бар. Мысалы, былтыр спорт кешендерін, шахтер, футбол клубы,
хоккей клубтар. Оларда сыныс жоқ. Теміржол вокзалы маңындағы көпірден секіріп, өз-өзіне қол жұмсамақ болған азаматқа облыстық прокуратура қызметкерлері жұмысқа орналасуына көмектесетіндігін мәлімдеді. 33 жастағы қала тұрғынымен облыс прокуроры Асқар Секішев кездесті. Әңгіме барысында азамат алаяқтардың құрбаны болғандығын айтып, кінәлілерді жауапқа тартуды сұраған. Оның жазған арызы бойынша бүгінде сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бұдан бөлек облыстық прокуратурада азаматтың жұмысқа орналасуына көмек көрсетілетіндігі де айтылды. Еске сала кетейік, 20 шілде күні таңғы 9-дар шамасында азамат қала орталығында орналасқан көпірге шығып, елдің берекесін алған еді. Оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлеріне қаржылық қиындықтардан шаршағандықтан осындай әрекетке барғандығын айтып, ақталған болатын. Алайда тәртіп сақшыларымен әңгімелесуден кейін райынан қайтты. Қарағанды облысында әкімшілік құқық бұзушылықтар белең алуда. Ұсақ бұзақылықтан бастап, әрі құқық бұзушылыққа дейінгі қылмыстық істер азаймай отыр. Соңғы 6 айдың ішінде 7000-нан астам әкімшілік құқық бұзушылық істері тіркелген. Өткен жылмен салыстырғанда тәртіп бұзушылық 1500-ға көбейген. Бұл туралы Қарағанды қалалық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сот төрағасының міндетін атқарушы Алмагүл Әйкенова мәлімдеді. Әкімшілік құқық бұзушылықтың негізгі бөлігі ұсақ бұзақылық болып отыр. Тұрғындар кезгелген жерге лақтырып кете беретін қоқыс қалдықтары, әдепсіз сөйлеу, тыйым салынған қоғамдық орындарда темекі тарту секілді. Ұсақ бұзақылық істер күн сайын мыңдап қаралады. Алайда тәртіп бұзушылар бұл үшін 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді немесе 10 тәулікке қамалады. Биылғы жылы осындай уақытша қамауда отырған адамға телефон берілмек болған үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Заң бұзушы танысына бөлкен әннің ортасына ұялы телефонды тығып бермек болған. Жыл басынан бері заңға қайшы келгендер 1 миллионға жуық айыппұл төлеген. Олардың бірі қаладағы қоғамдық тамақтану орны болып отыр. Организация занимающаяся. Мұндай іс тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің талабы бойынша көтерілді. Тексеріс барысында санитарлық норма бойынша құқық бұзушылықтар анықталды. Қоғамдық тамақтану орнының қожайынына аталған кемшіліктерді түзеуге және жоюға бір ай уақыт берілді. Алайда ескертулердің барлығы да орындалған жоқ. Сондықтан оларға өтелген көлемде айыппұл салынды. Фемида өкілдерінің айтуынша, темір тұлпарларын мас күйінде жүргізетін жүргізушілер де азаймай отыр. Өткен жылмен салыстырғанда биыл мұндай істер саны тіпті көбейіп кеткен. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Аймағымызға белгілі жас режиссер Қаршыға Игеннің қысқаметражды «Өмір өтер» фильмінің тұсаукесері өткізілді. Сюжет желісінде елімізде болып жатқан әлеуметтік өзекті мәселелер қозғалған. Киноны түсіруге қарағандылық шығармашылық ұжым атсалысты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Фильмде бір отбасының тағдыры көрсетілген, онда отанасы көлік жүргізіп келе жатып, бар өмірін қиялымен шолып шығады. Сюжет желісінде көлік жүргізушілердің таныстары мен ақшасына сеніп, мас күйінде көлік жүргізуі жауапкершілікті ескермейтіндігі және еліміздегі жол апатының жиілеуі баяндалады. Оған қоса халықтың жаппай несие алып, қарызға белшесінен батуы да осынау отбасы арқылы суреттелген. Қазақстан бойынша жылына 2600 адам жол апатынан қаза болады екен де, 26000 адам мүгедек болып қалады екен. Бұл дегеніміз басты мазмұны, арақ ішіп алып рульге отырмау керек. Арақ ішіп алып рульге отырдың, ол енді өзіңді өлтірумен, біреуді өлтірумен тең. Фильмнің идея авторы мен режиссері Қаршыға Иген. Басты рөлдерде Мадияр Қойшығарин мен Райхан Әбілқасова, қыздарының рөлін Дилназ Орынбекова сомдады. Дизайнері бірінші Қарағанды телеарнасының қызметкері Марат Күлтенов. Қаршыға бұған дейін де бірінші Қарағанды телеарнасының қолдауымен Бурылтай киносын түсірген болатын. Жолдар да бұзылған.
жедел жәрдем қажет, адам шығыны болу мүмкін. Жиын соңында облыс басшылары режиссер мен актерларды құттықтап марапаттады. Қаршыға Балтабайұлының барлық киносы дерлік философиялық ойлардан тұрады. Қоғамдағы өзекті мәселелерді көтереді. Ондаған фильмдер жарыққа шығарған автордың болашағы зор дейді көрермен қауым. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Семей қаласында өткен жасөспірімдер арасындағы турнир өз мәресіне жетті. Футболдан 10-шы мәрте ұйымдастырылған сайыста қарағандылық команда қарсыластарынан оза шығып биіктен көрінді. Сайыс жеңімпаздарымен арнамыздың тілшісі де жүздесіп қайтқан болатын. Футболдан жасөспірімдер арасындағы республикалық турнир Семей қаласында өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша жарыс турист және цементинг стадионында, ал ақтық жарыс Спартак алаңында өткен. Осы жылғы ел чемпионатына 14 облыстың және мемлекетімізге маңызы бар екі қаланың футболшылары қатысқан. Бұл турнирға біздің облыс жыл сайын қатысады. Биылғы жылдың мамыр айында біз облыстық кезең өткіздік. Облыстық турнирдің қорытындысына сәйкес Бұқаржау ауданының командасы жеңімпаз атанды. Сәйкесінше біз оларды республикаға жібердік. Осы жақында ғана күні кеше біткен республикалық турнирде біздің облыстың командалы жеңімпаз атанды. Олар ақтық мәреде Атырау облысының командасымен кездесіп, нәтижесінде жеңістен көрінді. Қарағандылық команданың бас бапкерінің айтуынша, осы жылғы жарыста шаһарымыздың футболшылары тамаша ойын көрсетіп, көптен күткен жеңіске қол жеткізген. Олар қорғаныста да, шабуылда да жақсы комбинацияда ойнап, барлық турлардан сүрінбей өткен. Ақтық сайыста Атырау облысының командасымен кездесіп, нәтижесінде жеңіске жетті. Приятно побеждать. Семей қаласындағы турнир өз деңгейінде өтті деп ойлаймын. Әрине мен қуаныштымын. Оқушыларым республикалық турнирде бірінші орынға ие болды. Олар осы жеңіске тынымсыз еңбек пен жаттығудың арқасында жетті. Жыл сайын өтетін турнирге Қазақстан бойынша 400 мыңға жуық жасөспірім қатысқан екен. Өткізілген жарыстың мақсаты жастарды салауатты өмір салтына шақыру. Осы жылғы жеңімпаздарды марапаттау рәсіміне Қазақстан ұлттық құрамасының алғашқы голының авторы атақты футболшы Андрей Карпович та қатысқан көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздескенше.